Ассалаумағалейкум, құрметті достар! Тәуелсіздік мерекесі құтты болсын! Отан туралы. Мен оның түнін сүйем, күнін сүйем, ағынды өзен, асқар тау гүлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем, мен оның құдіретті үнін сүйем. Барзан деген сүйемін қыбырлаған, бәрі маған Отан деп сыбырлаған. Жаным мен кеудемді зар сықты, бозторғай буыны шырылдаған. Отан, Отан, бәрінен биік екен, мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Отанды сүюін де күйік екен, Отанды сүюін де күйік екен. Құрметпен, Тұрсынбай Қабзар.